Сәлеметсіз бе оқушылар? Дүниетану сабағын бастаймыз. 26-шы сабақ, сабағымыздың тақырыбы пікір алмасайық. Бірінші тапсырмада көшеде бейтаныс адам жолығып, ол кісі саған анаң жібергенін айтты. Мұндай жағдайда сен не істейсің? Алдымен анамды күтер едім. Мен танымайтын бейтаныс адамдармен сөйлеспеймін. Анам мені алып кетуге өзі келмейтін болса, маған ескерту керек еді. Тағамды көп жеген ағзаға пайдалы ма? Ол жайлы парталасыммен пікір алмас. Көп тағам адам денсаулығына өте зиян, артық салмақ, жүрек ауруына әкеп соғады. Үшінші тапсырма, мектептен үйге дейінгі жолыңда өзіңді қалай ұстауың ережесін құрастыр. Парталасымен ой бөліс, оның құрастырған ережесін тыңда. Мен мектептен қайтқан кезде бірінші жолда жүру ережесін сақтаймын. Екінші көшеге қоқыс тастамауға, әрі шашылған қоқыстарды жинауға тырысамын. 101 102, 103, 112 нөмірлері нелерді білдіреді? Бұл нөмірлерге қандай жағдайда телефон шалуға болады? 101. Өрт болған жағдайда хабарласуымыз керек. 102. Полиция қызметкерлері. 103. Жедел жәрдем қызметі. 112. Ол төтенше жағдайлар жөніндегі қызмет. Алдыңда ежелгі қаланың суреті бейнеленген, ол жердің тұрғындары қалай өмір сүргенін мәтінді пайдалана отырып сипаттап айт. Тапсырманы парталасын бірге орында. Бұл отырар қаласы қаланың сыртын биік жолмен қоршаған. Қала тұрғындары оны жауларынан қорғау үшін соққан. Қалада билеушілердің өзі сарай бар. Жанында беделді адамдардың үйлері орналасқан. Шет жақтарында саудагерлер мен қолөнершілер тұрады. Шеберхана маңында шығыс базары бар. Алтыншы тапсырма, біз бүгінге дейін әл-Фарабиді неге ұмытпай жүрміз? Ол қандай ғылымдарды зерттеді? Түсіп қалған әріптері дәптеріме жазып орында. Философия, тіл және музыка, жаратылыстану, математика, тарих ғылымдарын зерттеді. Бірнеше дұрыс жауапты таңда. Ботайлықтар алғаш болып жылқыны қолға үйретті. Адамдар неге осы уақыттан бастап жаңа жер тауып көшіп қона бастады? Жылқыны қолға үйреткеннен кейін баспана іздеу үшін. Жұмбақ шеш қайда болсын баратын, мінзен ұшқыр қанатын, жауабы жылқы. Ежелгі адамдардың еңбек құралдары қалай аталады тапсырманың дәптеріне орында. Кетпен мен толырақтай аталады. Ежелгі адамдардың өмір тіршілігі туралы ғалымдар қалай білді деп ойлайсың, өз ойыңды айт. Археолог ғалымдардың көмегімен ежелгі жерлер зерттеліп, тұрмыстық заттары табылып, соған қарай тарихымызды білеміз.